Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін мен сендерге бөлім бойынша жиынтық бағалауға арналған тапсырмалардың үлгісін көрсетемін. Здравствуйте, ребята! Сегодня я вам покажу примерные задания суммативной работы. Первое задание – тыңдалым. Это значит, вы должны будете послушать текст. Ажар мен Жандос туралы ақпаратты мұқият тыңда, тапсырмаларды орында. Ажар. Менің атым Ажар. Меня зовут Ажар. Мен спортпен айналысамын. Я занимаюсь спортом. Күнде таңертең жаттығу жасаймын, жүгіремін. Каждый день утром я делаю зарядку и бегаю. Маған мәнерлеп сырғанау спорты ұнайды. Мне нравится фигурное катание. Мен атақты спортшы болғым келеді. Я хочу стать известным спортсменом. Менің атым Жандос. Меня зовут Жандос. Маған жүзу спорты ұнайды. Мне нравится плавание. Жүзгіштер өте мықты, шыдамды адамдар. Пловцы очень сильные и терпеливые люди. Мен сенбі-жексенбі күндері бассейнге барамын. Я в субботу и воскресенье иду в бассейн. Теперь первое задание по тексту. Здесь мы должны будем соединить действие с человеком, кому принадлежит это действие. Например, Ажар. Ажар күнде таңертең жаттығу жасайды, жүгіреді. Жандос сенбі-жексенбі күндері бассейнге барады. Демалыс күндері шаңғы тебеді, это у нас неправильный пункт. Второе задание по тексту. Мәтінде айтылған спорт түрлерін бейнелейтін суреттерді белгіле. Здесь вы должны будете отметить вид спорта, который рассказывается в тексте. Айтылым. Второе задание. Тірек сөздерді пайдаланып, жұбыңмен спорт тақырыбында диалог құрастыр. В этом задании надо использовать опорные слова, тірек сөздер ниже перечислены. Спортпен айналысу, спорт түрі, жаттығу жасау, болу үшін, ұнайды, мықты, денсаулыққа пайдалы. И составить диалог на тему спорт. Примерно такой диалог у вас должно получиться. Сәлем, Әлібек, саған спортпен айналысқан ұнайды ма? Сәлем, Анель. Иә, қандай спорттың түрімен айналысасың? Мен таңертең жаттығу жасаймын, жүгіремін, бассейнге барамын. Спортпен айналысу денсаулыққа пайдалы. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау бол.